Мен адамы өмір сүргенде қымбат дүниені жақсы көрдім. Ақшаны. Көп ақшаны. Иә, мен жемқормын. Қызметке орналасқаннан бастап мен халықты емес, өз қалтамды ойладым. Я жұмыс жақсы жүріп жатты. Бірақ мен өзім үшін емес, бала шағамның болашағын ойладым. Ақымақ болыппын. Халықтың жағдайы менің де бала шағыма әсер ететінін ойламаппын. Бүгін бір баламнан айырылып қала жаздадым. Менің балам осы елдің азаматы екенін ойламаппын. Өзім кезінде 7 жыл бойы әр семестрін жауып, диплом алып берген дәрігер сымақ. Бүгін менің баламды өлтіріп ала жаздады. Сонда ғана түсіндім. Ақша, қымбат көлік, зәулі үй бәрі түк демес екен. Егер мен балаларымды ойлайтын болсам, осы елдің бетпердесін киген азамат емес, адал. Адал азаматы болуым керек екен. Стоп. Бұл менің жеке басыма және отбасыма ешқандай да қатысы жоқ. Бұл тек сахнада кейіпкерімнің образы екені мені шын қуантады. Елімізді жайлаған жемқорлықпен бірге күресейік.